өмірді сүруде үйреттім, ұстазсыз мектеп едім. Ой, мы шёл бы в небе, и скип ушла.
жаткан концертті көріп, уақыт бөлгенде үшін жүректен сіздерге алғысымызды білдіреміз. Қадірменді, қымбатты көрермендер, осы ансамбльдің осында кереметті көркемдік дәрежесін арттырудан, ансамбльдің кейінгі репертуарын жаңартудан, өзінің үлкен сүбелі үлесін қосып, қамқорлық жасап жүрген арамызда ағамыз отыр. Бейбітшілік әлемі халықаралық қазақ орыстық бірлестігінің президенті, Біріккен ұлттар ұйымының адам құқығын қорғау жөніндегі Қазақстанда өкілетті комитетінің төрағасы, генерал, майор, академик, жазушы, драматург Әбдіәли Алдабергенұлы Нұрмановты дух қозғалыққа қарадығыңызға. Сонда осы жерде өздеріңізді білесіздер, жаңа мен тұрғызып кеттім. Осы ансамбльдің басты қасында болып, кереметтей тірлік жасаған, 15 жыл бұрын ұйымдастырған Бердібек Соқпаев атындағы мектептің бұрынғы директоры, қазір де осы қамқорлық жасап жүретін бүкіл осы отырған әжелердің бәрі де осы кісінің қарамағында бұрын ұстаз болған, ал бүгін болатын болса мінекей қайтадан әншілік өмірге келіп тұр. Сондықтан да Сәуле Ыдырысқызы Беркімбаева, сізге көп рахмет. Және де арамызға қазір Қазақстан халықтары ассамблеясының толық мүшесі, түркі әлемі танитын өзіміздің Қасым Қазықбай ағамыз да келіп отыр сіздерді құттықтауға. Ол кісіні де ту қолсап бастап сахнаға шақырайық. Сіздермен бірінші рет кездесіп отырған жоқпыз, бұрында кездескен болатынбыз, бірақ дәл бұрында құрамында кездескен жоқ еді. Сіздерге бүгінгі концертіміз ұнады деп есептейміз, бірақ енді осы ансамбльдің бәрі жағынан жан тәнімен осы жақсы болуына бүкіл әлемге танытам деп жүрген мына әбекеңге сөз берейін. Рухани жаңғырудың ең алғашқы қадамын біз бейбітшілік әлемі қазақ туыстық бірлестігінің бастап тұрғанын өздеріңіз көріп тұрсыздар, көріп отырсыздар. Міне мына осы тұрған әжелерге мен үлкен басым дейіп рахметімді айтамын. Сіздердің орталарыңызда үлкен көмбе жатыр. Біреулеріңіз қолдарыңыздан келетін асыл шеберсіздер, біреулеріңіз қолдарыңыздан келетін смерсіздер, біреулеріңіз жаңағы баяғы қазақтың өзіне неғыған салт саны әдет құрбын. Сондықтан мен мына құрып жатқанда басты демеші жасап жатқанда басты мақсатым қазақ халқының бойындағы ұлы қасиетті әлемге паш ету мен. Бейбітшілік әлемі, планета мира, World of Peace, халықаралық қазақ творчество бірлестігінің атынан алғыс хат. Бейбітшілік әлемі президенті, Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Европа жазушылар одағының мүшесі, әлем халықтары жазушылар одағының мүшесі, Қазақстан Республикасындағы Біріккен ұлттар ұйымына қарасты адам құқығын қорғау комитетінің өкілдігінің президенті, генерал-майор, экономика ғылымдарының докторы, профессор, академик Әбен Алдабергенұлы Нұрманов ағамызға мың да бір рахметімізді айтамыз. Алғыс хат нұрлы әжелер ансамбліне, бейбітшілік әлемі халықаралық қазақ творчестволық бірлестігі, үздік өнер көрсеткендеріңіз үшін шексіз алғысын білдіреді. Құрылғандарыңызға 15 жыл болған ансамбльдеріңіз елімізге танымал озық өнер ұжымына айналды. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасы аясында атқарып жатқан шығармашылық рухани еңбектеріңіз табысты болып, өнерлеріңіз өрге басуына шын жүректен тілектеспін. Ал Сәуле, сізге беріп жатқан алғыс хатымызды алғашқы жаңағы қалай деп айтайық, басып тұрмаң
ең алғашқы мына үлкен сахнаға шығып тұрғандарыңызға құтты болсын. Сондықтан мен сіздер барлықтарыңызды әлем сахнасына тәрбиелеймін. Ал қазеке, өзіңізге бір ауыз сөз. Сіздің қасыңызға мен осы ансамбльдің жаңадан болған су жаңа продюсері, Біріккен ұлттар ұйымы адам құқығын қорғау жөніндегі комитетінің толық мүшесі, бейбітшілік әлемі халықаралық қазақ творчествалық бөлімінің награда бөлімінің меңгерушісі. Бүгінгі таңда елбасы курстастар қорының Алматы қаласы және Алматы облысы бойынша директоры Иманова Гуляны ортаға шақырайық. Ұлы бабаларымыздың аслан ұрпағы. Әлемде халықтар ішіндегі ең үлкен халықтардың бірі. Аса қадірлі де қымбатты, таза жүректі адал ниетті, ақ пейілді кең етекті, дархандығы даласындай мол дастарханды қонақ жайлы, рухы биік, беделі күшті, мерейтойы құтты болсын ардақты қазақ. Болымсыз тарихыңда не көрмедің, бірақ қашанда жоғыңды айтып жасымадың, жақсыңды айтып нұрын тасыды, той думанды шашуларыңды. Еліңді ұлы далаңды құт мекен етіп жүрген 130-дан астам ұлт пен ұлыстарға паш еттің. Сондықтан да менің ғана емес, елімізді дәуретін жинап ұрпағын жайған осыншама ұлт пен ұлыстардың барлығы да тарихыңа тағзым, тағдырыңа салауат айту әрқайсымыздың қасиетті парызымыз. Әрине, ең алдымен Өскенбай бауырым осыншама халықтың басын бірлікке топтастырып, елбасымыздың мерекесін және тәуелсіздік күніміздің мерекесіне орай осынша концепт қорғаны үшін сен бүгін қазір Алланың төрінде отырсың. Дана халқым айтады ғой, жарасы жазылмай кеткен қазақ халқының алып поэзиясы Абай бабамыздың «Сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта барқалан» дегендей, Қазақстанның алтын ғасыр тарихына терең білім менен жемісті еңбегінің арқасында аспандағы аққан жұлдыздай із қалдырып, ел құрметіне бөлене беруіңе шынайда шын жүректен тілектестік білдіремін. Бүгінде әлемдік қауымдастықтың алдыңғы көшінде келе жатқан тәуелсіз еліміз, мемлекетіміз. Міне осындай үдемелі жетістіктердің бастауында тұрған аса құрметті елбасымыз Нұрсұлтан ағамыз. Дархандығы даласымен өлшенетін жомарт қазақ халқымен бірге бірімізді бірімізден бөліп жармай, баршамызға қамқорлық жасап, әлемде еш нәрсемен теңделмейтін тыныштықта бірлікке, ортақ үйіміздің түтінін түзеу шығара, тіршіліктің шанағын шайқалтпай, қайырымы көп, мейірімі мол істер атқарып, бүгінде мемлекетімізге ғана емес, бүкіл әлемге ұтымды саясат көрсете көш бастап келе жатқан Нұрсұлтан ағамызға шексіз ризашылығымызды білдіріп, алғысымызды айтамыз. Бертін келе, әрине, дана халқым айтады ғой, адам баласының алғашқы жан берушісі де, ақсыты мен рухын дарытып, тілін тұшынтып, тәлім тәрбие берушісі де абзал анасы деп. Құрметті, сезімталды нәзік қасиетті орны бөлек ақжаулықты аналар, сіздер біздер үшін отандай ыстық, бүкіл әлемді арқалаған жер анадай мейірімдісіз. Сіздер қашанда аразды татуластырып, алысты жақындата, жақсылыбай баршаны жұдырықтай жүрегіңізге сыйғызған қайсар да қайырымды киелі жандарсыз. Жақсы мен жаманды ажырататын, мейірбандық пен адамгершіліктің дәнін көкті де көгерте алатын,
қоғамды сауықтыратын, тура жолмен алып баратын сіздер бағдаршамысыз. Әйел ұрпағы ұйтқыса, достықтың тірегі, отбасының жылуын сақтаушы, дастарханның берекесі шаңырақтың иесі. Шаңырақтарыңыз қашанда Алланың нұры күн сәуресімен шақтыққа толсын. Туған топырағымыз, мен көп сөйлеп кеттім ба? Туған топырағымыз, ортақ отанымыз, қасиетті мекеніміз, мәңгілік қазақ еліне қызмет етіп, қашанда абыройлы жеңістерге жетейік. Төбемізде жарық жанып тұр, қадірін білмейміз. Қазір өшсінші, қадірін қалай білеміз? Әбен ағамыздың қадірін білейік. Бір-біріміздің қадірімізді білейік. Күн болар бір күні осы жалған дүниені астанда Алла тағаланың төрінде отырып, жәннат есіктері біздер үшін қашанда нәсіп болсын. Мынау жаңадан болып отырған біздің жаңа продюсеріміз күдігін біраз сөйлесін енді. Құрметті қонақтар, қадірменді ағайын туысқандар, қымбатты көрермендер. Бүгін мінекей нұрлы әжелер ансамблімен сіздердің алдарыңызға келіп, осы қаскелеңнің топырағына Алатаудың етегіне келіп, бүгін осындай сіздердің мына салтанатты үйлеріңізде әдемі кеш беріп, сіздермен бірге бөлісіп отырып, біз соған өте қуаныштымын. Сіздерге деген алғысым өте шексіз. Енді баршаңызға айтар тілегім, Қазақстан картасындағы жер аман болсын. Ол елді мекендеген жер аман болсын. Ол жердің негізін құраушы қазақтар аман болсын. Қазақтарды өсіріп, өркейтіп, көтеріп, көгертіп отырған аналар аман болсын. Аналардан туған балалар аман болсын. Баладан туып ат шалын мінген азаматтар аман болсын. Қазақ халқын ұлт санатында сақтап келе жатқан ана тіліміз аман болсын. Мемлекетіміздің ішкі сыртқы саясатын сарапта ұрысқа ұрындырмай, соғысқа соқтықтырмай бізді алға бастап келе жатқан елбасымыз Назарбаев Нұрсұлтан аман болсын. Мәдениетті, әдебиетті халыққа осылай халықты жинап, әдебиет пен мәдениетті өркендетіп, осылай бейбітшілікке шақырып, барлығымыздың басымызды қосып жүрген біздің басшымыз Әбен Нұрманов аман болсын. Қос отырған баршамыз аман болып жер бетінде тек қана тыныштық, бейбітшілік заман болсын деп тілеймін. Баршаңызға рахмет. Бар бол, бар бол. Өмір сүрген ортасының мақтанышына айналған Алталаштың қазақ халқына емес, түркі әлемінің маңдайына бұйырған жарық жұлдызы Гулия, айналайын, сен аман бол. Бар бол, бар бол. Жаса. Өте жақсы. Сәуле, адрес қызына сөз берейік. Асакі. Саламатсыздар ма, құрметті халайық. Бірінші президентіміздің мерекесі құтты болсын. Жанұяларыңызға бақыт тілеймін, еңбектеріңізде табысты болыңыздар. Ең бастысы барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Бүгін президентіміздің рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша қойылып отырған концерт біздің әжелердің, біздің жетекшілердің арқасы деп ойлаймыз. Біздің әжелер Қарасай ауданында құрылған ол айтылып кетті. Мен өз басым Қарасай ауданында туған, сол жерде өскен, сол жерден тұрмысқа шыққан, сол жерден оқыған Қарасай ауданы айналайын қасиетті Қарасай ауданын айналамыз. Сондықтан Қарасай ауданының құрылған нұрлы әжелер тобының алды 82-де. Арты зейнеткер. 15 жылдан бері барлығымыз түгел осы әжелер ансамблін құрып айтып келе жатырмыз. Бұларға денсаулық тілейім, жандарымызға амандық тілейім, жанұяларымызға бақытты болыңыздар, әрқашанда осындай сахнада көріне беріңіздер.
Енді қазір таныстырушы Соқпақбаев мектебінің физика пәні мұғалімі, ардагер мұғалім, ұстаз, энциклопедия құрастырушы соның мүшесі Бақытгүл Шерниязқызы таныстырады. Мен кішкене құттықтап қояйын. Енді бізде рахметімізді айтып, осы әжелер атынан Сәуілдір Сыннаның кішкене сый сияпаты бар. Соны тапсыруға рұқсат етіңіздер. Бейбітшілік және халықаралық қазақ творчестволық бірлестігінің президенті, академик, драматург, жазушы, ұлттар ұйымының адам құқығын қорғау жөніндегі комитетінің генерал-майоры Нұрманов Әбді Али Алдаберген ұлына. Тәшеліп Өскенбай Бейсенбай ұлына, Нұрлы әжелер ансамблінің көркемдік жетекшісі, Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері. Нұрлы әжелер ансамблінің музыкалық жетекшісі, Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері, композитор, бірнеше әндердің авторы Нұрлыбек Кеншенбаев Болысбек ұлына. Елбасы курстастар фондысының Алматы облысы және Алматы қаласы филиалының директоры Гүлия Имановаға. Браво! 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 Шүкірова Гүлнара, Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері, Нұрлы әжелер ансамблінің осы сахнаға шығуына жағдай жасап, көмек көрсеткен. Алғыс айтамыз. Қазақстан Республикасы Халықтар ассамблеясының мүшесі Қасымов Қазақбай. Ал енді қадірменді ағайын, біз енді мына гүлімізді алып үндемейтінде баяды, осымен концертіміз аяқталды деп кетіп қалуға ыңғайсызданып тұрмыз. Сондықтан да зал бар, мына отырған барлығы әжелер ансамблінің мүшелері бар. Үш қоңырды жақсылап тұрып, тағы да бір қайталап жіберейік, тағына келесі кездескенше сіздерге күн жақсы болсын дейік. Үш қоңыр.